Саламатсыздар ма? Қайырлы кеш. Мына бізде қазір әлеуметтік желілерде мәһір деген діни жоралғы туралы әңгімелер айтылып жатыр. Енді осы мәселе төңірегінде мен тоқтала кетуді жөн санап отырмын. Жалпы мәһір деген сөз ол дінде бар және анық жазылған. Оны білеміз, ол жазылған. Ер азамат өзінің шамасына қарай әйелдің талап еткен белгілі бір затын заттай немесе ақшалай беруі керек. Бұл жерде әркімнің жағдайына байланысты, шындап келген кезде. Аспандағы айды әпер деген ол жерде жоқ. Енді онан кейін айтатын нәрсе бұл 10 дихрам ақшаменен есептелген екен бұрын. Ол бір алтын динарға тең. Бір алтын динардың салмағы 4,25 грамды құрайды. Енді қазіргі нарық бойынша айтқанда ол 1 грамын 25 мың теңгеден есептесек алтынның, дөңгелек есептегенде 100 мың теңге болады. Осыдан жоғары сумма ол мәһір болып саналады. Егер оған жетпесе, онда ол мәһір болмайды. Бұл кәдімгі дінде белгіленген өлшем. Алтынменен өлшеніп тұр да бұл жерде. Енді ары қарай кеттік. Қазақтың салт дәстүріне келейік. Жалпы енді біздің өзіміздің ұлттық салт дәстүрлеріміз бар. Біз осы кеше ғана мұсылман бола қалғанымыз жоқ, 90 жылдан кейін да. Или болмаса мына кейінгі адамдар бізге дінді алып келіп, бізге үйреткен жоқ оны. Әлхамдулилlah, бәріміз мұсылманбыз, мұсылманның баласымыз деп айтамыз. Бәріміз де жаңағы осы ата-бабамыздың дәстүрімен, салтымен, дінімізбен тұрмыс құрған ата-аналардың ұрпақтарымыз. Ол енді екі жақтан ашық мәселе. Енді осы жерде қалың мал деген бар, қыздың қалыңын беру деген. Ананың сүті, атаның күші деген нәрсе бар бұл жерде. Сосын әрине қыздың қақысы да қарастырылған. Ол қалай деген. Қалың малда енді үйір жылқы, келе түйе, табын сиыр, қора қой беріп, байлар өз уақытында алған. Онан төменгілер әркімдер өзінің жағдайына қарай берген. Дәл осы жерде қазақтың дәстүрінде мәһір деген нәрсе айтылмаған. Біздің тарихымызда, жыр дастандарымызда, даже атақты Абайдың өзі Айгерімді, жаңағы Шүкімән оның шын аты. Айгерімді алған кезінде, болмаса Ділдән алған кезінде мәһір беріпті деген әңгіме жазылмаған да айтылмаған. Енді неге ол? Абайдан өтіп кеткенсіңдер ма сендер? Абайдан асқан хакимсіңдер ма? Бұл жерде қалың малмен бірге жаңағы қыздың кәдімгі киім кешегі, келнас деген апарылады мысалы. Киімнің жаңағы ішкі сыртқы киімдер апарылады сонымен бірге. Сосын лайықты мөлшерде жаңағы қалың мал төленеді әркімнің шамасына қарай. Бұл сондай нәрсе. Яғни ол жерде келіннің жаңағы киім кешегі, алтыны, күмісі деген сияқты. Соның бәрі ол соған, сол салт бізде сол мәһірдің есебінде ол жүріп кеткен. Сондықтан оны жаңағындай айырым бөлек мәһір деген нәрсе ол жерде айтылмаған, ол жоқ бізде. Өйткені ол беріліп қояды, болды, әркім жағдайына қарай береді. Алтын әпере ма, күміс әпере ма, шуба әпере ма, жоқ әдеттегі бірден әпере ма, ол сондай нәрсе да. Енді қазір мына адамдардың нәпсісінің зорайған соншалық, естіп жатырмыз жаңағы мәһірге хаммер сұрапты деп. Хаммердің 2022 жылғы су жаңасын мен жаңа әлеуметтік желіден бағасын қарадым. Теңгеменен 180 миллион теңге болады екен. Енді қараңыз енді. Осы енді адамның ақылына сиятын нәрсе ме? Қалай ойлайсыз?
Анау жаңағы мешіттен екеу оқытып отырған кезде анау бір жігіт сұрап жатыр жаңағы. Бір жігіттің жаңағы қалыңдығы. iPhone Pro Max 13. Ол жігіт оны алып бере алмайды екен, жағдайы келмейді екен қазірше. Сол үшін ештеңе айта алмады. Жаңа жерге қараған видеоны барлықтарыңыз көрдіңіздер. Бұл ердің сағын сындыру деп аталады. Ердің сағын сындыру. Мықты болсаң, ары қарай өмір сүргеннен кейін бірге ақылына ақыл қосып, жаңағы күшіне күш қосып, әйел адам еріне жайылып жастық иіліп төсек болу керек, қызмет ету керек бір-біріне. Ер адам да өзінің міндетін орындау керек, сәйкестік болу керек, түсіністік болу керек, шынайылық болу керек. Сосын мына мәһір сұрап жүрген жаңағы намазхан қыздарға айтамыз жаңағы. Мен айтам, мен. Жалпы әйелдің разылығы қайда? Мысалы, баланың бақыты ата-ананың разылығында да. Әсіресе қыз бала мысалы өзінің үйінен ұзатылып кеткенге дейін, олардың да жаңағы бақыты ата-ананың разылығында. Ұзатылып басқа жерге келін болып, басқа біреуге жар болғаннан кейін, оның бақыты кімде? Екі дүниедегі күйеуінің разылығында. Түсінікті ма? Сендер қазір тимей жатып, күйеулеріңді болашақ разы қылғанның орнына, оны түсінгеннің орнына, оларға моральный және материальный қысым жасабасыңдар. Осы ма сонда діндарлық? Осы ма жаңағы мұсылманшылық сонда? Бұл дұрыс емес қой бұл. Ол әркімнің жағдайы біледі. Сосын жаңа айтамын тағы да, қазақтың салт дәстүрінде жаңағындай жоралғылармен ол берілген. Жаңағы қыздың киімі, қыздың жаңағы алтын күмісі деп. Сосын қыз жақ жаңа қыздың жасауын жасап әкелген қазақта. Оларда құр қол келмеген. Болды, сондай салт дәстүр жүрілген бұл жерде. Сендер отырып аласыңдар да аспандағы айдап бер дейсіңдер. Нәпсі ғой ол. Қазір жаңағы ер адамды сөйтіп заставить етіп, моральный, материальный жаңағы соққыға ұшыратсаң, ертең не болады сонда? Одан сайын не істейсің сонда, нәпсің тимасаң? Бүгін хаммер әпер десең, ертеңше, ертең ұшақ әперсің ба? Самолет? Бақыт деген сонда сол дүние ма? Екі дүниең қайда? Күйеуінің разылығы қайда? Оның қабағы қайда жаңағы? Кімде кім күйеуін дейді жаңағы да? Қасақана, қазақша айтқанда, ренжітетін болса, ол күйеу кешірмейінше оның оқыған намазы қабыл болмайды. Мен айтып жатқаным жоқ оны, ол жазылып тұрған нәрсе. Ал сен әлі тимей жатып, хаммер әпер, iPhone әпер, үй әпер. Үйді онсыз да енді ол ары қарай ол ер адам отбасын құрғаннан кейін, екеуің жаңағы бір шаңыраққа келгеннен кейін, ары қарай жасайсыңдар да оны. Бұл қайдан шыққан? Бұл сорақылық бұл. Әрбір халықтың менталитеті бар, өзінің салт дәстүрі бар. Бұл жерде мен ешқандай неге, дінге, бірдеңеге қарсы келіп атқам жоқ. Бірақ біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Адам өз саласын толық түсіну керек, толық. Неғып келдік біз өмірге? Неғып кетеміз? Адам болып келдім өмірге, адам болып өтсем арманым дейтін жаңағы да. Дұрыс емес па? Ал енді сіздер отырып аласыздар да, қазіргі кезде жаңа заңдар шығарасыз. Болмайтын бірдеңелерді ойлап тауып атсыңдар қазір. Мен оны әбден зерттедім, қарадым оны, шариғи үкімдерін бәрін оқыдым. Онсыз да оны білеміз жаңа қазақтың дәстүрінде жоқ екендігін. Қазақтың дәстүрінде бағанағыдай жаңағы қыздың алтын күмісі, киім кешегі бәрі бір реттік жаңағы әперіледі. Құдалық жүрілген кезде кәдімгі сырға салу деген барады мысалы. Үкі тағу деген барады. Өлі тірісі деген барады мысалы. Шыққан қыз шиден ары дейтін қазақта сөз бар. Қыздың өлі тірісін апарғаннан кейін ол қыз жігітке тәуелді болады ары қарай. Түсінікті ғой. Өлі тірісі деген сол. Біздің әулетімізде болды, енді бұл бұлай қарай жалғаспайды. Енді сіздердің әулеттеріңізге барады. Ары қарай тіршілігін күнін сіздерден көреді. Бізде бұның қақысы жоқ, яғни біздің әулетте өлді деген сияқты. Қаттырақ айтқанда мағынаны білдіреді. Болды.
Енді ары қарай тірі өмір сүру үшін ол жаңағы өзінің күйеуінің отбасын ұстап, бала шағасын өмірге әкеліп, соны тәрбиелеп өсіру. Міне. Қазақша қазіргі тілмен айтқанда пропискадан шығарыласыз. Өлі тірісі барғаннан кейін қыз ол жаңағы ата анасының қызы болмайды енді. Ол үйде тұруға құқығы жоқ оның. Енді ары қарай күйеуімен келесі өзінің отауында өмір сүруге құқылы болады. Қазақтан асқан данышпан бар ма? Сендер келесіңдер да жаңағындай нәрсені жасап атсыңдар. Онда иман қайда кетті? Құдай қайда кетті бұл жерде? Нәпсі жеңіп кетті ғой бәрін айналып келген кезде. Жарайды, талап қылмай емес, керек болып бараса бір. Қараңдар да жаңағы жігітті тапқаннан кейін, онымен әңгімелескеннен кейін, оны сүйгеннен кейін білесіңдер ғой, оның әңгімелесесің, материалдық жағдайын білесің, жаңағы мамандығын білесің деген сияқты да. Соған қарай жасамайсыңдар ма? Енді анау бизнесменнің жаңағы қалыңдық екен деп жатыр әлеуметтік желі. Бизнесмен болса да о да адам. Енді жаңағы соншама жаңағы хаммер талап ету деген енді бір білмеймін мен, сұмдық нәрсе ғой. Онан да қане жаңағы екі дүниені ойлайтындарың, ақыретті ойлайтындарың қайда? Осы ма сонда? Өйткені бұлар жаңағы жаттап алған, естіп алған, қыз не айтса соны еркек жігіт алып беру керек деген нәрсені. Түсіну керек бірінші жаңағы. Адам любой нәрсені ол дін ба, кәсіп ба, даже аузыңнан шығатын сөзді айту үшін адам не айтқалы тұрған бірінші ойлану керек. Сонан кейін барып ары қарай оны түсінгеннен кейін барып айту керек. Жаттап алған нәрсе адамға қайыры болмайды, жаттап алған нәрсені. Сендер анау жаңағы анау бір кішкентай балалар бар ғой, Абайдың жаңағы өлеңін жаттап алып, жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім, ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кешірмедім дейді. Осы өлеңді енді сол балалар дәрайып дұрыс қазірден бастап жаттап өссін. Дәл сол жаңағы 5-6 жастағы бала оның мәнін түсіне ма? Түсінбейді ол, өйткені ол бала. Ол әлі жаста болған жоқ ол. Ол әлі сәби ғой. Мына жаңағы сондайда мына жаттап алып жүргендер. Оны түсініп атқан жоқ. Мән, мағынасын, құнын. Адамның бірінші жаңағы айтады ғой, махаббат жоғалған жерде ұрпақ азады. Махаббат жоғалған жерде өркениет адасады. Махаббат жоғалған жерде күллі тіршіліктің бәрі жойылып кетеді. Махаббат әуелі ол анау Құдай тарапынан берілген адамдардың жүрегіне. Шайтанның өзі айтады ғой жаңағы. Мен мына адамның бүкіл өн бойын дым қоймай аралап шықтым. Сол жағында жаңағы жұдырықта еті бар екен, соған кіре алмадым. Оны Құдай бір хикметпен жаратыпты дейді. Қазақша жалпақ сөзбен айтқанда. Көрдіңіздер ме? Бір-бірлерін адам жүрекпенен сүймесе, жүрекпен танымаса, жүрекпен түсінбесе, жүрекпен қабылдамаса, ол дүние үшін құрылған отбасы, дүние үшін жасалған махаббат. Ол махаббат емес. Ол ақымақтық. Ол нәпсі, ол надандық, ол сараңдық ол. Ол дүние қорлық ол. Озбырлық, ол қатыгездік, ол жаңағы жауыздық қарсы жаққа жасап атқан. Қаттырақ айтатын болсақ. Вот осылай нәрсе. Сондықтан адам жаңағы бір нәрсені жаттап алмайды. Тарихты да бәрін қараңыздар. Bir жақты анау бір Гоморо деген ақынның өлеңі бар ғой жаңағы. Сол көзіммен, сол қолмен сол көзімді басып алып дейтін. Тек қана дінді оқып алып, жаңағы болды екен бәрі осымен демеңдер. Ғылымды да қараңдар. Тарихты да қараңдар. Көркем әдебиетті де қараңдар. Бәрін қарайықта, бәрін қарап сонан кейін дұрыс. Мен ешкімге қарсы емеспін. Жаңағы 5 парыздың біреу болған, намазыңды оқы, қажыңа бар, зекетіңді бер, оразаңды ұста. О да менің жұмысым жоқ. Бірақ мынандай нәрсе, мынау енді сұмдық жағы, мәһір деген шығарып, оны жаңа қаншама ер азаматтардың сағын сындырып, ол әпере алмай қалса, бүкіл елдің алдында камера қазір бәрі түсіре қояды телефонға. Қаншама миллиондаған адамдар көріп жатыр оны. Енді оны жаңа анау жігіт қатыгез екен, оны тастап кетті. Жылап отырған әйелдің бәрі, жылап отырған қыздың бәрі бейкүнә емес. Енді әйел заты нәзік жанды болғаннан кейін бәріміз солардың сөзін сөйлейміз жаңа. Ер адамды былай қайырып тастаймыз да. Шын мәнінде жел соқпаса шөптің басы қимылдамайды кейбір жағдайларда. Біз мәселенің салдарымен күресеміз да, себебімен күреспейміз. Бірінші себебіне барып алу керек қой. Енді анандай ренжітіп
Аншама ауыр нәрсені жасап атқаннан кейін әрине бас тартады. Саналы түрде да. Бүгін жаңа хаммер әперді. Оны әпергенде не болады ал? Ертең ұшақ әпер деуі мүмкін ғой ол. Мүмкін ракета әпер дейтін шығар мені ғарышқа апаратын. Осы дұрыс па енді? Саналы тұрғыда да, саналы түрде ойланған адамға осы дұрыс па? Егер кімде кімнің жаңағы менімен келіспейтін пікірі болса, комментарий жазыңыздар, қалдырыңыздар. Бірақ мен тағы қайталап айтамын, мәһір қазақтың салт дәстүрінде жоқ. Ол аталмаған арнаулы мәһір деп. Болды, жаңағы қыздың жаңағы сырға тағып барады. Сосын жаңағы қызға, кәдімгі келін болатын қызға киім алады. Сол кезде бәрі беріледі жаңағы, қазіргі кезде. Бұрын анау үкі тағып бір барады, сырға салып бір барады, келін ас деп бір барады. Бөлек жаңағы жүрді. Қазір енді заман уақыт басқа ұқсамайды. Бәрін бір жолда жасайды. Соның ішінде соның бәрі кетіп жатыр. Осыны түсінсеңдерші. Өмірдің бақыты тек қана дүниемен емес. Дүниені ары қарай табу керек, еңбек ету керек, бірлесу керек. Оған да ақыл керек. Bir күнде ешкім байып кетпейді. Bir күнде ешкім миллионер болып кетпейді. Адамның бәрі миллионер болып туылмайды. Ойлансаңдаршы бір, миға салып. Не деген нәпсі бұл? Қанағат деген нәрсе болу керек адамда. Қанағат. Қанағат қарын тойғызады, қанағатсыз жалғыз атын сойғызады дейді. Бүгін жаңағы соншама ауыр нәрселер талап қылып жүрген адам дүниені. Сондай қыздар жаңағы, бәленбай миллионның дүниелерін талап етіп жүрсең, ертең оны банкрот қыласың, жаңағы жалғыз атын сойғызасың, былай айтқан кезде. Вот. Наоборот, оның ақылына ақыл, есіне ес, қайратына қайрат қосу керек оны. Қазақ айтады ғой, мал екеу болмай, бас екеу болмайды. Ол жер бас екеу болмай, мал екеу болмайды деп. Бас екеу болғанда да ол сәйкестік болу керек. Арада түсіністік болу керек, мейірім болу керек, сыйластық болу керек. Оның бәрі жоқ болса, тек қана жаңағы сол анау бай екен, просто жаңа сыртынан қарағанда красавчик екен, ақшасы көп екен, машинасы бар екен деп тие салу, ала салу деген әңгіме жоқ. Или байдың қызы екен деген нәрсені. Ана Абайдың бір жақсы сөзі бар ғой. Малды деп байдың қызы байдан алма, кедей қызы арзан деп көзің салма, ары бар, ұяты бар, ақылы бар, ата-ананың қызынан ғапыл қалма дейді. Көрдіңіз ба? Ұят деген нәрсе. Мына ұят емес па? Мына аузымды деп арандай ашқаным ұят болып қалған жоқ па? Мынау нәпс емес па? Мынау артық емес па? Деп адам ойлану керек қой. 30 тістен, мына 30 тісіңізден шыққан сөз шығып кеткеннен кейін сіз оған қожайын бола алмайсыз, ие бола алмайсыз. Ол кезде ол сізге қожайын болады. Сондықтан сөз шықпай тұрып ауыздан бірінші ойланып алу керек. Не айтамын, мен не айтып жатырмын деп. Өйткені оның жауапкершілігі бар. Сондықтан дүние үшін бақытсыздыққа ұрынбайық. Дүние үшін әйел алмаңыздар, дүние үшін байға тимеңіздер. Жарай ма? Екі дүниеде бақытты болу үшін әйеліңіздің, еріңіздің разылығы үшін тұрмыс құрыңыздар, үйленіңіздер. Сол дұрыс. Менің айтарым осы. Мен де әулие емеспін, қарапайым бір адаммын, бірақ дегенмен мына жердегі ағаттықтарды айтуға тура келді. Артық кем жер болса кешіріп қойыңыздар. Әуелі Алла кешірсін. Бірақ мен бәрін зерттеп алғаннан кейін айтып отырмын. Бұндай жаңағы дүнияви нәпси нәрселерді тыйыңыздар. Бәрінің де сұрауы бар. Қазақ айтады ғой, бұраудың да сұрауы бар, судың да сұрауы бар, бір тамшы деп. Сондықтан өмірді жаңағы махаббаттың төріне құрыңыздар. Отауды махаббаттың төріне құрыңыздар. Жарай ма? Махаббат деген нәрсе не? Ең әуелі. Екі адамның қарым-қатынасын айтайық. Мұхтар Шаханов айтады ғой, екі сана биігіндегі адамның кездесуі деп. Көрдіңіз ба? Екі сана биігіндегі адамның жаңағы рухани әлемде кездесуі. Осы тектесін, нақты текстін ұмытып отырмын. Онан кейін махаббат деген адамның
жан дүниесінің күйініш, сүйініштерінен кейінгі болған да, сезімдердің тамшылары ол. Ол сондай нәрсе, махаббат деген. Қанау бастау сияқты. Тастан, жердің астынан бір бастаулар, қайнар, бұлақтар мөлдір, шипалы жаңа шығып атады ғой. Вот махаббат деген сондай нәрсе. Сондықтан оны лайламаңдар, оған дүниені араластырмаңдар. Сосын да тауып аларсыңдар.